Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бұл мен, Нурик. Достар, бүгін біз жануарлар больницасы ойынын ойнайтын боламыз. Және де мен барлық аномалияларды таба аламын ба? Осы видеода білетін боласыздар. Оппа, достар, міне, басталды. Достар, бұл қазір Роблокста хит болып жатқан ойындардың бірі. Бізге науқастар келеді, біз соларды емдейтін боламыз. Мына жерде кофе жоқ екен. О, міне, бірінші науқас келе жатыр. Достар, мен ана жақта науқастарды емдейтін боламын, ал басқа ойыншылар науқастарды қабылдайтын шығар енді. Ал мен сол жаққа бара берейін. Мә, достар, мынау өте үлкен больница ғой почти. Достар, міндетті түрде лайк басып кетейік осы видеоға. Мә, мына науқас келе қоймады ғой. О, бұл бірінші бөлмеге барады екен. Сол жаққа жайлап барайық, есігімізді ашайық. Мә, кетіңдерші бәрің, мен науқастарды мен емдеймін дедім ғой. Жақсы, жақсы, өздерің қарай қойыңдар. Ал көрейік, қане, қайтып істейді екенсіңдер. Жақсы, кеттім мен, өлтіріп алмаңдар аны. Достар, мыналар науқасқа қарап жатыр, көріп отырайық. Міне, бірдеңе осылай жайлап толып жатыр. Мен жайлап кетейін. Ал жақсылап қараңдар ананы, кеттім мен. О, осындай жасыл дәрі керек екен, алу керек, сосын бұны беру керек науқасқа. Оппа, алдық, енді науқасқа берейік. Міне, бердік. О, міне, емделді. Енді мен басқа науқастарға қарайын. О, екінші бөлмеге басқа науқас келеді екен, осыны күтейік. О, келе жатыр, міне, міне, келе жатыр. Бірден айтып қояйын, мына науқасқа мен қараймын, жағаласып келмеңдер әйтеуір. О, міне, осыны бастық. Мынау енді толады, сосын мынаны басатын боламыз. Мен осы жерде күтейін. Ал қандай дәрі дәрмек әкелетінін күтеміз енді осылай. О, міне, осындай көк затты әкелу керек екен. Қолымызға аламыз, науқасқа жүгіреміз. Ой, мына жасыл беріп қойған екен ғой. Не болып жатыр? О, доктор келе жатыр екен. Кеттік, докторға барайық, не айтады екен, барайық. О, міне, келдік. Доктордың аты Харлоу екен. Осы жерден кофе ішіп алайық, әйтпесе құлап қалармыз. Міне, кофенің дайын болуына 27 секунд бар екен. Мына доктор бірдеңелерді айтып жатыр әйтеуір. Достар, сендер құр отпай, видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Мына кофе де дайын болмай жатыр ғой. Күтеміз енді кофенің дайын болғанын. О, доктор бізге бірдеңе көрсетіп жатыр әйтеуір. Кофеміз де дайын болмай жатыр ғой. Міне, осы қыз күшті істепті жұмысты, құттықтаймыз. О, міне, кофеміз дайын болыпты. Кофені алып ішіп аламыз. О, науқас келіпті. Мен де науқас қабылдап көрейінші. Қайсы, шығып тұрыңдаршы, шығып тұрыңдаршы деймін. О, міне, осыны басайық, сосын осыны басайық. Енді жайлап ана жаққа барайық. Науқас үшінші бөлмеге келеді екен. Науқасты емдеуіміз керек. Науқастар енді шаймен келеді ғой. Ой, мыналар тағы да келді ғой жағаласып. Кетіңдерші бар ана жаққа. О, кетті, міне. Ой, мынау тағы келді ғой. Науқас та келмей жатыр. О, міне, науқас келе жатыр. Қазір сені жақсылап қарайтын боламын. Міне, осыны басамыз, енді осыны басамыз. Осы толған соң мынаны басып, оған дәрі дәрмегін әкеп беретін боламыз. Міне, толды. Енді осыны басамыз да, дәрі дәрмегін алуға барамыз. Осындай мазь бен көк затты әкелу керек екен. Көк затты аламыз, қолымызға апарып береміз. Ой, беріп қойыпты. Мә, мыналар тез ғой, қашан үлгерген? Науқас емделіп жатырған сияқты. Иә, емделіп жатқан екен. Енді барып науқасты қабылдайық. О, науқас келіпті, міне. Науқас бірінші бөлмеге барады екен. Кеттік бірінші бөлмеге. Мә, мына жасыл келе жатыр ғой тағы. Жағаласып ол да. Науқас бір жай келеді екен. Тез-тез келсе болмай ма? Күтеміз енді. О, міне, осы жерде печатка бар екен. Алынбайды екен печатка. Міне, науқас та келіп қалды. Осыны басамыз. Осыны басамыз. Енді толу керек. Толғанын күтеміз енді. Толуына кішкене қалды. Міне, толды. Осыны басамыз. Енді дәрілерін әкелеміз. Осындай бір сары нәрсені әкелу керек екен. Сарыны алып бара жатыр екен. Көк затты алуымыз керек. Көк затты аламыз. Барып емдейміз. Міне, емделді. Енді қолымыздағы қоқысқа тастап, науқасты қабылдайық. Кеттік, науқас. О, науқас келе жатыр екен. Төртінші бөлмеге. Ойбай, мына үстіндегі не? Ё-моё, достар. Қорқып кеттім ғой. Мә, қорқынышты екен. Маған тиіспейтін шығар да. Науқасты емдеп тастайық. О, міне, толды. Енді науқасқа дәрілерін әкеліп береміз. Осындай сары бір бәле. Сарыны қолымызға аламыз, береміз. Мына үстіндегі зат өте қорқынышты екен, достар. Науқасты емдедік. Енді барып науқас қабылдайық. Достар, видео ұнап жатқан болса, видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп, комментарий жазып кетіңіздер. О, доктор келіпті. Херлоу докторымыз бірдеңелерді айтып жатыр әйтеуір. Дауыстары да өте күлкілі екен, сөйлеген дауыстары. О, міне, достар, біздің больницада осындай бірдеңе ашылды. Ол не екен енді? Барып қарап келейік. Доктор тағы да осындай зат көрсетіп жатыр. Жақсы жұмыс істеген мен екен, достар. Құттықтап қойсаңыздар болады. Өте жақсы. Сонда бұл жерде не екен? Қане, сатып алып көрейік ақшамызға. Осындай шокер сатып алғанымыз жақсы ау. Сатып алдық. А, бұл сатылмайды екен. Донат салу керек екен. Достар, міне, науқас қабылдап жатыр. Енді күтеміз енді науқасты, қайсы бөлмеге барады екен. Бұл бізде үшінші бөлмеге барады екен. Үшінші бөлмеге барамыз. Сосын есігін ашамыз және науқасты күтеміз. Достар, осы науқас неге жай келеді? Кішкене тездетіп қойса болады ғой. Күтеміз енді. Достар, сендер құр отпай видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Міне, науқас та келіп қалды. Науқасты осыны басамыз, осыны басып толтырамыз. Және күтеміз енді толғанын. Енді міне, осыны басып, қандай дәрі-дәрмек керек екен. Ол міне, осындай қызыл зат керек екен. Қызыл затты алып, оған береміз. Сосын оған бандажбен бір системаға ұқсаған зат керек екен. Системаны аламыз, оған береміз. Енді бандажды алуымыз керек. Міне, алдық, енді науқасқа береміз. Енді науқас емделетін болады. Міне, емделді. Енді басқа науқастарды қабылдайық. Міне, келдік. Ойбай, мына науқастың түрі қорқынышты ғой. Бұл аномалия емес па, достар? Бұл аномалия ғой. Есік жабамыз, жауып тастауымыз керек, әйтпесе аномалия келіп, біздің науқастарымызды өлтіріп тастауы мүмкін. Сондықтан абайлау керек. О, міне, науқас келе жатыр, достар. Науқастың түрі нормально, науқастың түрі андай күліп тұрған жоқ, көздері төртеу, бесеу емес. Бұл енді аномалия емес, бұдан қорықпауға болады. Басып бердік, енді фотоға түсіреміз. Фотосы нормально. Енді осыны басып, осыны басып, енді біз оған осыны беретін боламыз. Ол жетінші бөлмеге барады екен. Енді бізде жетінші бөлмеге кеттік, достар. Кофе дайын болыпты, кофемізді ішіп алайық. Достар, осы бағанағы ойыншылар қайда? Мынау кім? Ойбай, достар, мынау аномалия ғой. Айттым ғой, достар, көзі төртеу, осындай үшеу болса, аномалия болады. Түрі қорқынышты ғой, достар, мынаның. Өзінше ашуланып қояды. Ашуланба бізге. Достар, бағанағы ойыншылар қайда? Ойыншылар көп еді ғой бағана. Мен енді қабылдап тұрмын, олар емдеп жатқан шығар. Міне, бір науқасымыз келді. Ол осыны басамыз, фотоға түсіреміз, фотосын көреміз. Фотосы вроде нормально. Енді осыны басып, оған бірдеңені шығарып береміз әйтеуір. Осыны шығарып, енді ол қай бөлмеге барады екен? Бесінші бөлмеге барады екен. Кеттік бесінші бөлмеге. Достар, сендер құр отпай видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Есікті ашамыз. Ой, мына науқасты жай келеді ғой. Достар, жаңа айтқандай, бағанағы біздің ойыншыларымыз қайда? Мә, достар, ойыншылардың барлығы шығып кеткен, тек менің бір өзім қалғанмын ғой сонда. Достар, маған бұл қиын болады енді. Достар, мына жақтағы бөлмелер бір басқаша екен, иә, достар? Мынандай ана бөлмелерде осындай система, осындай заттар жоқ, тек мына жақтағы бөлмелерде бар екен. Енді осыны басып, мә, достар, ол сонда науқастың жүрегін осында осылай басуымыз керек. Андай қызылды басып қойсақ, науқасымыз өлетін болады. Абайлауымыз керек, достар. Достар, осыны тез тез басып тастауымыз керек. Міне, тез тез басып тастадық. Міне, бітті. Енді біз ана затты басып, осындай затты береді бізге. Міне, берді. Енді біз науқастың дәрі дәрмектерін әкеліп беруіміз керек. Міне, бізге бір қызыл затпен осындай бір сары бір бәлені айтты. Енді біз осыны аламыз, сосын мына бір бәлені алатын боламыз, сосын науқасымызға беретін боламыз. Достар, міне, бердік. Енді науқасымыз емделіп жатыр. Міне, бітті, достар. Енді барып науқас қабылдайық. Науқастардың, емдейтін науқастардың барлығы бітті. Міне. Ой, достар, бітпейді, мына жақта тағы да бар. Мә, достар, мен бір өзім өте қатты қиналып кеткенім бар. Енді, достар, өкінішке орай, осы жерден видео бітетін болады, себебін өздерің білетін шығарсыздар. Енді, достар, видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп, комментарий жазып кетіңіздер. Ендеше, қош сау болыңыздар.